Армысыздар, құрметті біздің тұрақты көрермендеріміз. Сіздерге өзімді таныстырып өтейін. Жазира Дала өнер ордасының негізін қалаушы, ақын, сазгер боламын. Есімім Гүлжазира Базарбекқызы. Біздің музыкалық курста вокал және музыкалық аспаптар бар. Барлық музыка аспаптарының түрлерін сіздерге жедел түрде үйрететін боламыз. Музыкалық білім беретін мекемелердегі 2 жылдық білімді сіздерге 2 айда үйретіп шығамыз. Бізге келіңіздер. Мен таныстыра өтетін болсам, мұнда вокал кабинеті, қызыл балаларымыз концертке дайындалып жүр. Сіздерге мен мынау домбыра кабинетін таныстырып өтейін. Мұнда домбыра сабағы болып жатыр. Иә. Так. Дұрыс, дұрыс. Жақсы. Керемет. Мұнда бізде гитара кабинеті. Мұнда сабақ болып жатыр екен. Гитарадан дәріс беруші бізде білікті мамандар. Оқушысы да бір айдың деңгейінде жақсы шығармалар ойнап, бүгін концертте көрсететін болады. Енді сіздерге мен сурет бөлмесін таныстырып өтейін. Мұнда біздің суреттен білікті мамандарымыз дәріс беруде. Мұнда оқушыларымыз сурет салып, өздерінің Мұхаммед? Саламатсыз ба? қабілеттерін ашуда. Өте қандай керемет балалар. Рахмет сендерге. Өзіңіздің балаңыздың таңертеңнен кешке дейін компьютер ойындарын ойнап, немесе мобильді телефонда отырғанын қаламасаңыз, біздің музыкалық жедел үйрету курсына келіп жазылыңыз. Енді сіздерді мұндағы біздің сіздерді қабылдау бөлмесімен таныстырайын. Мұнда біздің қыздарымыз отырады. Аяру деген қарындастарыңыз, сіңлілеріңіз келгенде сіздерді жазылымға жазып отыратын болады. Рахмет. Құрметті біздің тұрақты көрермендеріміз, сіздерге Жазира Дала өнер ордасының қызметі туралы кішкене айтып өтейін. Мұнда сіздер вокал және музыкалық аспаптарды үйреніп, өздеріңіздің бойыңыздағы өнерлеріңізді ашатын боласыздар. Жазира Дала курсында сондай-ақ сурет өнері бар, графика, қолөнер, би өнері бар. Үлкендер мен кішкентайларға, жас сәбилерге 4 жастан бастап қабылдап үйрететін боламыз. Келіңіздер, біздің мекен жайымыз Ғанилаев көшесі 23А. Рахмет.